Орташа есеп бойынша 4%. Бұл өткен жылмен салыстырғандағы қаңтар мен қазан айлар аралығындағы өскен жалпы ішкі өнім. Соңғы 10 айды қорытындылап, ел дамуының әлеуметтік экономикалық көрсеткішін шығарған Қазақстан Республикасы энергетика министрлігі осындай деректер келтіреді. Өндіріс, ауыл шаруашылығы, құрылыс, сауда, көлік пен байланыс сияқты салалардың қысқа мерзімді экономикалық индикаторы 105% көрсетті. Негізгі капиталға тартылған инвестицияда 6,5% өсім байқалады. Мамандардың айтуынша, бұл индустриалды инновациялық даму бағдарламасы мен нұрлы жол мемлекеттік бағдарламаларының қарқынды жүзеге асыруының нәтижесі. Әсіресе жоғарғы өсім сауда өндіріс құрылыс пен ауыл шаруашылығында байқалады. Атап өту керек, 2017 жылдың 1 қарашасы бойынша еліміздің халықаралық резерві 88 миллиард ақш долларына жетті.